Енді не болмақ? Синанның қайда жүргенін білмейміз. Қалтасында ақшасы да жоқ. Ягіз ағамның арызына қол қоймайтын шығарсың. Тамағыңды же. Жеп болдым, әке. Ал сен шайыңды да ішпедің. Сен де ағамды ойлап отырсың. Солай ғой. Селин, әкеңді жұмыстан қалдырмайық. Одан да басқа әңгіме айтайық. Ағаңды да ренжітесің. Гөкхан, саған берген уәдемді тұра алмаймын. Меніңше олардың білгені үшін. Егер Гөкхан болмаса, ағайындылардың дауы үшін 1 миллионнан айырылатын едік. Сен не деп тұрсың? Күйеуімнің арқасында ақшамыз өзімізде қалды. Шынымды айтсам, бұл жайттан хабардар болғаныңды қаламап едім. Әлгі Фазилет ханым бәрін білдірді. Ол біздің адвокатымызға қоқан лоқы жасапты. Біз әлбетте оған сенбедік. Сосын әлгі қызды... Әлгі қызды айтам. Яғни Гөкхан бәрін реттеді. Әйтпесе әлгі бәс үшін Фазилет ханымға 1 миллион төлеуге тура келер еді. Пысығын қарай көр. Әлбетте ол әйел құқығын қорғауға міндетті. Менің ақмақ балам сайысқа қатыспаған қызды жеңімпаз етіп жариялады. Ол аз болғандай суретін билбордқа шығарып қойған. Оған кім кінәлі, айтыңдаршы? Ақша талап еткен адам ба, әлде бізді ыңғайсыз жағдайға қалдырған адам ба? Жүр, жүр. Менімен бірге еріп сәлем бер. Анашым, амандасқым келмейді деймін, амандаспаймын. Ягызға не жоқ? Болмайды. Сені жасырын түрде ертіп келді деп ойлап қалмай ма? Болмайды. Жүр, амандас. Ақылға қонбайтын нәрсе, қараш. Ел жұрттың алдында ұятқа қалдым. Қайырлы күн бәріңізге. Қайырлы таң. Қызымды ертіп келдім. Сіздермен амандасуға келді. Амандас, қызым. Амансыздар ма? Ұялып қалды. Жұрттың аузына қақпақ бола алмайсың. Хазым мырза, кешеден бері есігімізге де телефонымызға да дамыл жоқ. Телефон шырылдай беріп мазамызды қашырды. Сосын қызымды осы жерге ертіп келдім. Көрші қолаңға, дос жаранға не дерімді білмеймін. Кіммен сөйлесетінімді білмей қалдым. Тіпті біреулер маған өкпелі екен. Қызың сұлулық сайысына қатысыпты. Бізге неге айтпағансың дейді. Әлі қоңырау шалып жатқандар қаншама. Фазилет ханым, компаниямыздың атынан сізден кешірім сұраймын. Мырза, оны дегеніңіз, не үшін кешірім сұрап отырсыз? Түсінбедім, не үшін? Яғни... Дәл адвокат айтқан жағдай. Бұл тақырыпты енді қозғамай-ақ қоялық. Егер тағы да саудаласуға келіп тұрсаңыз, біз онда тұрайық. Ханым, біз саудаласуды білмейміз? Жоқ. Қызым бір ауыз сөз айтпастан келісім шартқа қол қойды, тіпті оқыған да жоқ. Анасы ретінде менің қандай халге түскенімді түсінген шығарсыз. Біз адвокатпен дауласпаймыз. Келісім шартқа да қол қоймаймыз. Әрине бұл маған ұнаған жоқ. Адвокат мырза, бізді дұрыс түсінген шығар деп ойлаймын. Әлде менікі дұрыс емес пе? Түсінікті. Біздің тарапымыздан бір ағаттық кетіпті. Оны түзедік. Болды ма? Мен сіздерге шай құйып берейін. Қызым, сен ас үйге бара ғой. Эдже, сізге айтатын маңызды мәселе бар. Мені жоғардағы қонақ бөлмеде күтесіз бе?